Башкы сабалымыз Жамиля есімді тыңдарманнан келіп түскен екен. Сұрағы былай басталады. Сәлеметсіздер ме? Қызметтес достарымның өтінішімен сіздерге сауал жолдап отырмын. Сұрайын дегенім, соңғы кездері жұма мүбәрак болсын деп айту, бидғат деп жүрген кейбір намазхандарды кездестіреміз. Осы мәселеге қатысты шариғат не дейді? Тарқатып айтып берсеңіз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бұл сұраққа жауап беруіміз үшін әуелі мынаны айта кету керек. Дінімізге теріс келмейтін, дініміздің жалпылама принциптерімен ұштасатын, және де дініміз ұнамды деп санайтын дүниелерді бидғат деп, яғни дінде жоқ деп ысырып тастау дұрыс емес. Енді сұраққа келер болсақ, бұл мәселені бірнеше қырынан талқылауға болады. Бірінші, апта күндерінің ішінде жұма күні мұсылмандар үшін ерекше мейрам. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам асыл сөздерінің бірінде жұманың мейрам екенін айтып өткен. Ибн Мәжеде келген бір риуаятта ардақты пайғамбарымыз шынында мына күн Алланың мұсылмандарға арнаған мейрам күні. Жұмаға келетін кісі жуынып, иіс суы болса себініп келсін. Сондай-ақ мисуакты қолдануға аса мән беріңдер дегелі жұманың мейрам екенін айтып өткен. Ал енді мейрам күндері мұсылмандар бір-бірін құттықтап, жақсы тілектер білдіріп жатады. Бұл сахабалардың салып кеткен сара жолдарының бірі. Себебі айт күндері сахабалар бір-бірін құттықтап, тілек білдіретін болған. Бұған дәлел Фатхул Бари атты кітапта көрсетілген бір риуаятта табиғин ғалым Жәбір ибн Нуфейр былай дейді. Сахабалар мейрам күні бір-бірімен жүздесе қалған сәтте Алла баршамыздың ниеттерімізді қабыл етсін дейтін. Ендеше жұма күнімен құттықтап, тілек білдіру де ұнамды іс. Ал іштегі жақсы тілектерін білдіру үшін қолданатын сөз тіркестері жергілікті халықтың әдет ғұрпына қарай әртүрлі болуы мүмкін. Сондықтан да жаппай мұсылмандар арасында қазіргі таңда дағдыға айналған жұма мүбәрак болсын, жұма құтты болсын деген тілектерді бидғат деп, яғни дінде жоқ деп тыйғаннан гөрі бұл сөздерді керісінше айта түскен дұрыс болады. Екінші тұрғыдан қарайтын болсақ, жұма мүбәрак болсын, жұма құтты болсын деген тілектер мұсылмандардың бір-біріне деген ізгі тілектері. Бір мұсылманның өзгеге жақсы тілекте болуы және оған дұға етуі дініміздің баса мән беріп назар аударған дүниесі екендігі сөзсіз. Ол жайында бірнеше хадистер мен аяттар бар. Айталық Құран кәрімнің Хашр сүресінде былай делінген: олардан кейін келген мүминдер, уа Раббымыз, бізді әрі бізден бұрын иман келтірген туыстарымызды жарылқай көр, және иман келтіргендер үшін жүрегімізде кірбің қалдырма деген аят бар. Осы аятқа қарайтын болсақ, Алла Тағаладың жарылқау тілеп, Алла Тағаладан дұға тілеу керек екендігін, және де дұға ету жақсы амал екендігін түсінуге болады. Сондай-ақ Сахих Муслимде келген бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір мұсылманның дін бауырына оның хабарынсыз артынан еткен хайырлы дұғалары қабыл болады. Ол дұға еткен сайын басы қасында тұрған өкілетті бір періште: амин, бауырың үшін сұрағаның саған да берілсін дейді деген хадис бар. Алла елшісінің осы хадисінде қайырлы дұғалары деп жалпылама айтып өткендіктен бұл хадистің саясына барлық дұға мен тілек атаулары кіріп кетеді. Ал оның ішінде кейбір тілектерді мынау бидғат, мынау дінде жоқ деп бөліп жару қателік. Бұл пайғамбарымыздың әлгі жалпылама айтқан сөзіне кері қарап. Енді үшінші тұрғыдан қарайтын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бірнеше хадистерінде адамдар арасында сәлемді жаюға шақырған. Ол саллаллаху алейхи вассалам бір сөзінде: сәлемдесуді жайыңдар, тамақтандырыңдар және Алла әмір еткендей бір-біріңе бауыр болыңдар дейді. Енді осы хадиске үңілсек, ассаламу алейкум, Алланың сендерге есендігі болсын деген тілекті әрдайым өз арамызда айтып жүруіміз, сәлемдесу арқылы өзгеге есендік тілеу хадисте айтылғандай өзара бауырмалдық пен достықты арттырады деген. Ендеше сол мақсатқа, яғни достық пен бауырмалдыққа жетелейтін жұма құтты болсын деген сияқты тілектерді айтуды дінге терістеу бекершілік. Мұсылмандардың бір-біріне дұға етіп жақсы тілектер тілеулер ұнамды әрекет екендігін, дініміздің үнемі насихаттайтын іс екендігін ешқашан ұмытпауымыз керек. Ал жұма мүбәрак болсын деген тілек пайғамбарымыздың уақытында болмағанымен, оның әрдайым достық пен бауырмалдыққа шақыратын жолдардың бірі екендігін ешқашан ұмытпауымыз керек. Демек, мұсылмандардың жұма күні бір-біріне жақсы тілек тілеуі ол да бір сауапты амалдар дейсіз ғой? Әрине, Алла Тағаланың қасында сауаптан жазылады иншалла. Рахмет. Келесі сауал әйел затына қатысты болып отыр. Сауал былай екен: әйелге жұма намазы парыз емес екеніне дәлел бар ма дейді. Бұған шариғат тұрғысынан қалай жауап бересіз? Енді ғалымдарымыздың бәрі бір ауыздан шариғатта әйел баласына жұмаға бару міндет емес деген. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір хадисінде: жұма намазы қол, әйел, жас бала,
және науқас кісілерге парыз емес. Ал өзге мұсылмандарға парыз деген хадисі бар Әбу Дауудта келген риуаятта. Осыған қарап ғалымдарымыз шариғатта осы аталған кісілерге жұма намазға бару парыз емес деген. Енді бұның астарында әйел баласының ер кісіге қарағанда үй шаруасымен көп айналысатындығы және бала шаға көп қарайтындығы, көбіне жұма намазға бару көпшілік әйел баласына мүмкін болмай жататындығын ескергендік болса керек. Дегенмен қол болса әйелдер сауап үшін жұма намазға баруында да бір ағаттық жоқ. Өйткені қазіргі таңда мешіттерде арнайы әйел кісілер намаз оқитын бөлмелер де бар. Жақсы, ал келесі сауалға келер болсақ, Ардақ есімді азамат былай деп жолдаған екен. Бір кісі маған жұма намазының алдында ешбір сүннет намаз оқылмайды. Оның ешқандай дәлелі жоқ, тіпті бидғат деді. Сұрайын дегенім, біз оқып жүрген жұманың алғашқы 4 рәкағат сүннетінің оқылуына байланысты қандай дәлел бар деп сауал жолдапты. Ханафи мазхабында жұма намазының алдында 4 бас сүннет оқылады. Өзге Шафиғи мазхабында, Ханбалидағы бір көзқарас бойынша жұма парызының алдында 4 рәкағат сүннет намаз оқылады. Енді жұма алдында оқылатын 4 бас сүннет намазының бар екендігі жайында дәлел келтіретін болсақ, Ат-Табаранидің Әл-Муъджам Әл-Әусат деген хадис жинағында риуаят етілген бір хадисте Хазіреті Али радиаллаху анху былай дейді: Алла елшісі жұманың алдында және артында 4 рәкағаттан намаз оқитын еді дейді. Сондай-ақ ғалым сахаба Абдулла ибн Масғудтың жұма намазының алдында һәм артында 4 рәкағат намаз оқығандығы сахих жолмен риуаят етілген. Қатададан риуаят етілген бір хадисте Абдулла ибн Масғуд жұманың алдында 4 рәкағат және соңында 4 рәкағат намаз оқитын еді дегендігі риуаят етіледі. Ибн Хаджар Асқалани бұл хадисті сахих деп алған. Ибн Масғудтың бұлай жасауы Алла елшісінен жұма намазының алды мен артындағы сүннет намаздар жайлы қандай да бір хадисті білгендігінен болса керек. Әйтпесе Алла елшісінің жанында үнемі жүретін сахабаның мұндай мәселені ойдан, ижтихадпен айтпасы анық. Ибн Масғудтың көзқарасын Ибн Мүбәрак, Суфиян Сәури сынды табиғиндер де ұстанған. Енді жұма намазының алдында сүннет намаз бар деудің тағы бір дәлелі, ең әуелі жұма намазы бесін намазының орнына жүретіндігін айта кету керек. Сондықтан жұма намазындағы 2 рет азан шақыру, құтпа оқу, парыз намазының 4 рәкағаттан 2 рәкағатқа түсуі секілді арнайы шариғи дәлелдермен бекітілген ерекшелігінен тыс, басқа барлық мәселелерде жұма намазы бесін намазы секілді өзгеріссіз қала береді. Енді имам Әл-Бухари өзінің сахих хадистер жинағында жұма намазының соңындағы және алдындағы сүннет намаздары деп арнайы тарау ашқанымен, жұма намазының соңғы сүннетіне байланысты хадисті ғана келтіріп, ал алдыңғы сүннеті жайлы ешқандай хадис бермеген. Оның орнына бесін намазының алды мен соңына оқылатын сүннет намаздарды көрсетілген. Енді имам Бухаридің бұлай жасауында жұма намазының бесін намазына қияс, яғни салыстыру жатыр. Бесіннің алды мен соңында сүннет намаздары болатын секілді, жұма парызының да алды мен артында да сүннет намаз бар деген сөз бұл. Шафии мазхабының фиқх маманы әрі беделді хадис маманы имам Ан-Науави өзінің Муслим сахихына жазған Әл-Минхаж атты кең түсірмесінде былай дейді: бесіннің алдында оқылатын сүннет намазды жұманың алдында да оқу сүннет дейді ғалым. Ендеше жұма уақыты кіргеннен кейін жұманың алдында оқылатын сүннеттерді бидғат деп, ол дінімізде жоқ деп оқымау және де соны жоққа шығару дұрыс емес. Жақсы, рахмет. Енді жұма намазында оқылатын құтпаға қатысты сауал. Жұма намазында құтпа оқылып жатқанда кейбір бауырлардың амандасып, шүйіркелесіп жатқанын көреміз. Әлдебіреулер құтпа бастала салысымен намаз оқи бастайды. Осы мәселе қалай қарастырылған, үкімі қалай деген екен? Жұма құтпасы оқылып жатқанда жамағаттың әңгіме, дүкен құруы, сәлем алысуы, жан-жағына алақтау немесе намаз оқуы, яки тәсбih тартуы және де Құран оқуы сияқты әрекеттердің барлығы мәкрух. Тіпті сөйлесіп отырғандарға қарап, тыныш отырыңдар деу де мәкрух. Бұл жайында Алланың елшісі жұма күні имам құтпа оқып тұрғанда сөйлеп отырған адамға тыныш деген адамның өзі артық сөйлеген болады. Ал көп сөздінің намазы жоққа есеп дей отырып, жұма құтпасы оқылып жатқан кезде сөйлеу және де тыңдамай өзге бір әрекеттерде болудың ұнамсыз екендігі, құпталмайтын әрекет екендігін пайғамбарымыз осы хадисінде жалпылама айтып кеткен. Ендеше құтпа оқылып жатқан кезде намаз сияқты, телефонмен сөйлесу сияқты әрекеттерден тыйылғанымыз жөн. Кейде мынандай жағдай болуы мүмкін. Бір кісі сәл кешігіңкіреп келіп, жұма алдында оқылатын 4 бас сүннетін бастап оқып жатқан сәтте имам құтпа оқуға минбарға шыққан болса, бұл жағдайда әлгі сүннет оқып жатқан кісі не істеу керек деген сауал туындайтын болса, ол кісі 4 рәкағат сүннетін жұма құтпасынан бұрын бастап қойған болса, құтпа оқыла бастағанда намазын толық оқиды, алайда тез оқып дереу аяқтауға тырысады. Бірақ жұма намазына кешігіңкіреп келген кісі сүннет намазын бастамай тұрып имам құтпаны оқып жатқан болса,
ол кезде әлгі кісі жұма намазының алғаш сүннетін кейінге қалдырып соңынан өтейді. Рахмет. Жұма намазына қатысты тағы бір сауалды Жанат есімді тыңдарман жолдаған екен. Ол былай дейді: жұма намазына кешігіп келген кісі екінші рәкатқа үлгерсе, имаммен бірге сәлем беріп сол күйі намазын бітіреді ме, әлде әдеттегідей тұрып өз бетінше тәмамдайды ма? Алла разы болсын дейді. Рахмет, Алла Тағала баршамызға разы болсын. Жанат бауырымыздың бұл сұрағы да өте орынды. Жұма намазының әуелгі рәкағатын жіберіп алған әлдекім намаз және имамға ұюды ниет етіп, үлгерген жерден бастап имамға ұйыды. Имам сәлем бергеннен кейін жаңағы ұюшы кісі әдеттегідей сәлем бермей, Аллаху акбар деп тұрып, үлгере алмаған рәкағаттарын өз бетінше тәмамдайды. Бұған дәлел келтірер болсақ, Сахих Бухариде келген бір хадисте ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жұма намазына қамат айтылып қойған болса, намазға жүгіріп, ентікпей жүріп келіңдер. Үлгерген жерлеріңді оқып, үлгермеген рәкағаттарыңды тамамдаңдар деген.